саламатсыздар ма? Шынында менің жазушыларым бар, өзімнің сүйікті жазушыларым бар, 100-200 жазушы бар, кәдімгі күтіп жүреді, біліп жүремін видеоларын. Әрине, көбіңізге рахмет, сол 200 жазушылы. Өкінішке орай есімдеріңізді көп біле бермеймін, бірақ бар, білемін оны. Видеомды күтеді, тіпті комментарияға да астына жазып кетіп жатады. Міне қараңыздар, мен соңғы видео идея бітті ма деген сияқты. Жоқ, Иә, достар. идея біткен жоқ, идея бар. Міне идея дефицит пе дейді. Міне мен осы жерге негізінде міне бір жағынан уақыт болмай жүр дедім. Себебі уақыт болмай жүр дегенде шынында менде идея бар, бірақ оған уақыт арнау керек, дұрыс па? Дәм болсын шығара салғым келмейді видеоларды. Мойындаймын, бір екі видеолар бар дәм болсын дегенде, кәдімгі ол монтаж, көбісі монтаждалмаған ғой менікі негізінде. Бірақ уақытта болмай жатады, орысшалай айтқанда условие деп жатады, жағдай болмай жатады. иә, оған тыныштық керек, үйде балдар бар деген сияқты, айқай шу болады. Сондықтан маған бір жағынан кедергі жасап қоюы мүмкін. Соны кішкене болса да, а былай менде идея көп, міне әртүрлі видеолар бар. Тіпті қараңыздаршы, мен қазір түсіріп жатырмын, домофон соғып жатыр. Қараңыздар ма, осының бәрі маған үлкен кедергі жасап жатыр, өте үлкен кедергі жасап жатыр. Амал жоқ, тура келіп отыр. Мен сізге міне куә ретінде видео неге ұзақ шықпай кетсе, осы себептер. Бірақ идея бар, уақыт болмайды. Уақыт болмайды деді, олай өтірік болып кетер. Условие жоқ десем шын болады. иә, жағдай жоқ. Сондықтан былай идея бар, қараңыздар. Мен тіпті ой, мысалы идея бітіп жатса да, мен бір ой ойнай қоямын, болды, соны шығара қоямын. Бірақ возможность болмай жатыр. Міне орыстардан бір аударып та аламын, мысалы осылай сияқты. Бірақ возможность болмай жатыр. Мүмкіншілік, ноутбук жағдайлар бос емес. Бос емес дегенде не жағдай жоқ, айқай шу үйде, балалар бар, менде жұмысым бар деген сияқты. Қанша дейін жасым 25-тен асты. Рахмет, былай білем күтіп қаласыздар деген сияқты. Барынша көп видеоны қарай беріңіз, осылардың видеоны бәрі. Міне осы кездерде бір уақыт болды. Міне шынында бір ютуб үлкен көп көңіл бөлген кездерім болды. Себебі үй жалдап тұрдым бөлек, сонда үлкен уақытым болды осылар түсіру. Мен халыққа картошка фри көп қызыққан, сондықтан түсініспеушілікпен қарауды сұраймын, достар. Өтініш. Біліп жүремінге жазыламыз, лайк басамыз, достар. Өтініш, сұрақтарыңыз болса қойыңыз, барынша жауап беремін. Себебі бірден жауап бере алмаймын. Мысалы бүгін қойдыңыз, ертең видео шығады дегенге кепілдік бермеймін. Сондықтан соны ескеріп кетейін.